Жүрегіңді күнәдан. Ассаламу алейкум, құрметті ағайын. Құрбан айт мерекесі баршамызға құтты болсын. Аллах тағала жақсылықтар берсін. Мынау Құрбан айттың алғашқы күнінде онлайн режимде адамдар біздерге, мешіт өкілдеріне сеніп, құрбандықтарын тапсырып жатыр. Біздер сол қаншама аманат қылған адамдардың құрбандықтарын арқалап, осы жерде Құрбан айттың алдыңғы күні барлық санитариялық талаптарды сақтай отырып, құрбандықтарымызды шалып жатырмыз. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, осы қаншама коробкаларға салынған ет малдарын, азық-түліктерді Алла бұйырса жүздеген отбасыларға тарататын боламыз. Аллах тағала осы ниеттерімізді баршамыздан қабыл етсін. Аллах тағала жақсылық берсін. Келесі құрбан айттарда жүзіміз жарқын, аманшылықта жүздесуді Аллах тағала нәсіп етсін. Аман болыңыз. Жаратқанда бір Алла, жанар сыйлап жаһанға, қаратқанда бір Алла, бақыт жолы Құранда, адастырма суларына, ырза болса жаратқан, кешірілер күнәңді. Алла, Субханалла ар-Рахман, Алла, Ғафур Разақ ар-Рахим, Алла, сыйынарым бір Алла, ең ұлысыз әлемде, ла илаха иллалла. Қара жерді құт мекен, тұрақ қылған бір Алла, ару күнді шуақты, шырақ қылған бір Алла.